Елде сүйек кемігі трансплантациясы тегін жасалады. Алайда сәйкес келетін донор тапшы. Қазір ұлттық тізімде 12 мыңға жуық адам тұр. Жыл сайын олардың қатары 1500-1200-ге толығады. Туыс емес донорларға да сұраныс көп екен. Мұның себебін әріптесіміз Мерей Мұратханқызы анықтап қайтты. Бізде көрейік. Сүйек кемігі тіндерін ауыстыру түрлі қан аурулары, анемияның ауыр түрін емдеудің жалғыз тиімді жолы. Орташа алғанда жыл сайын 300-дей науқас жасушаларын алмастыруға мұқтаж. Оларға көбіне туыстық донорлар көмектесіп жатады. Айдос Ентебековте 2019 жылы ағасының өміріне араша болған. Күннен күнге слабый кетіп, күнде кешке температура. Семейдегі БСМП больницаға бар. Гематолог анализдерді көрсетіп, ол кісілерді сразу подозрение острый лейкозға деді. Астанаға квота алып, жылдам істеп берді, квота бәрін сол жерде. Үш күннің ішінде Астанаға бардық. Бірақ мен уже ауырғаныма ол кезде 2 айдан артық уақыт болған. Астанаға барғанда уже анализ бәрі төмен түскен. Мен сол Астанаға барған кезде бірақ білдім. 40 күннен кейін шығып келе жатқан кезде айттым ма, жаңадан туғанмен деп енді жаңа адам болдың деп сөйтіп айттым. Өйткені енді толығымен ол ауысты да, клеткалары қазіргі таңда оның қанының тобы да менікімен бірдей, көзінің түсі де менікімен бірдей болып өзгеріп кетті. Ондайлар болады деп ескерткен бізге. Қан тобы да өзгерді, яғни көзінің түсі де өзгеріп кетті мысалы. Ол менің клеткаларым оған толық енгеннің әсері деп айтқан ескерткен болатын. Алайда барлық туыс донор бола алмайды, тіндері сәйкес келмеуі мүмкін. Дәл сол себепті туыс емес донорларға сұраныс жоғары. Елімізде 15 адамға ғана осындай трансплантация жасалған. Найти совместимого донора очень сложно. Сәйкес келетін донор табу өте қиын, себебі генетикалық тұрғыда біз әртүрліміз. Он жағдайдың бірінде ғана донор мен реципиенттің тіндері сәйкес келеді. Сол себепті шетелдік донорлар тізіліміне жүгініп жатамыз. Әлем бойынша 20 миллион адам донорлар тізімінде тұр. Көрші Ресейде 300 мыңнан асады, ал ұлттық регистрдегі сүйек кемігі донорларының саны 12 мыңға да жетпейді. Тізілім жыл сайын 1200-1500 адамға толығады. Бірақ әлеуетті донорлардың барынша көп болуы маңызды. Олардың сәйкестігін анықтауға да тым ұзақ уақыт кетеді. Салдарынан кезегін күтпестен бақилық болатын науқас көп. Дәл қазірдің өзінде 50 адам дереу трансплантацияға зәру. Специальные палаты, то есть там очищают. Сүйек кемігін алмастыру үшін жағдай жасау керек. Әр палатада санитарлық режим сақталады. Қазір бізде 6 палата бар. Онда 70-80 трансплантация жасалады. Мұның өзі аз. Тым болмаса 200-ге жеткізуіміз керек. Ал Германияда 2000-дай жасалады. Қазір бізде 50 адам кезек күтіп тұр. Негізі науқасты дайындауға ұзақ уақыт кетеді. Елде жыл сайын 3-4 адамға ғана туыс емес донордың көмегімен трансплантация жасалады. Көрсеткіш көп емес. Кейде қазақстандықтардың жасушалары шетелдік науқастарға сәйкес келеді. Запрос к нам приходит. Бізде тін алмастырудың туыстық емес түрі сирек жасалады. Себебі сәйкес донорды табу қиын. Бізге алдымен үйлесу мүмкін деген бірнеше донорға сұрау түседі. Біз оларды осында шақырып, түрлі сараптамадан өткіземіз. Нәтижесін 2 аптадай күтеміз. Донор сәйкес келсе, трансплантация жасалады. Көп жағдайда сәйкеспей жатады. Биыл италиялық науқасқа трансплантация жасалды. Донордан алынған тін жасушалары реципиентке енгізіледі. Жалпы трансплантацияға дейін бірнеше кезеңнен өту керек. Кейін науқас 5 жыл бойы дәрігерлердің бақылауында болады. Мамандар сүйек кемігін алмастыру арқылы 70 түрлі дертті емдеуге болады дейді. Демек 18 бен 45 жас аралығындағы салмағы 50 келеден асатын дені сау кез келген адам донор болып, талай жанның өміріне араша бола алады. Сүйек кемігі трансплантациясы Астанада, Алматыда, келешекте Шымкентте жасалады. Мерей Мұратханқызы, Жанна Манерғалиев, 24 KZ.